Құрметті менің каналыма кіріп көріп жүрген қауым, бүгін сіздермен осындай бір әдемі қысқа дайындалған салат ретінде жейтін, кетчуп ретінде жейтін кабачкиден икра жасағымыз кеп тұр. Соны бірге жасап. Бұл кабачкиден жасалған сұйықтық икра деп аталады. Сол икраны жасау үшін бізге 4 килодай кабачки бар. Құдағиым бақшасында күшті өсіп отыр, сол әкеп тастаған екен. Соны түсіріп кабачкиге икра жасап алайын дедім. Бұл кабачкидің сыртын қабығын ашымаймыз, ішіндегі дәні өсіп кеткен алып тастап, әдемілеп турап қоямыз. 2 кило бұрыш алдық, қызыл бұрыш, цветін әдемі түр түсін келтірсін деп, оны көк бұрышты қоссаңыз да болады. Оны әдемі турап қоямыз. Пиязымыз бар 1,5 килодай, сәбізіміз бар 1,5 килодай, сосын 200 граммдай сарымсақ бар. Осының бәрін газ турап, ет жегішін өткіземіз. Ет жегішін өткізіп болғасын бізге бұл жерге тұз керек, 2 ас қасық үлкен бұрыш керек, сосын жарты пиала құмшекер керек, сосын бітер кезде 1 ас қасық кішкентай уксус қосып жібереміз, сондықтан күшті әдемі қыста жейтін икра. Мына бәрін турап қойдық. Пиязды да, сарымсақты да, сәбізді де, кабачкиді де. Енді мына ет жегіштен өткізе бастаймыз. Міне, бәрін ет жегіштен өткізіп қойдық. Енді қосатын нәрселерін қосайық. Мынау пісте май, сұйық май. Сұйық майдан бір 400 грамм қосады екенбіз. Арай, мен сіздерге айтамын деп ұмытып кеттім, мына томат 400 граммдай томат қосу керек. Қазір. Оның үстіне кішкентай қанты қосып жіберу керек. Одан кейін 2 ас қасық тұзын қостық. Енді жаңағы кішкентай бұрышымыз бар қосатын. Тағы да қосатын шөптеріңіз болса, басқа болса қоса беріңіздер. Енді осы күйінде бір сағаттай қайнатамыз пешке апарып. Міне пештің үстіне келді. Бір стакан су құйып жіберді, қайнаған су. Сонымен кез қайнағанша араластырып тұрамыз қайнағасын. Жай отта бір 40-50 минут қайнатып аламыз. Міне қайнап жатқанына бір сағаттан астық уақыт өтті. Дәмін көрді, жақсы. Енді бұны кішкентай шай қасықпен 9% уксус қосып жібереміз. Енді араластырамыз да 10 минуттен кейін жауып аламыз. Міне енді банкіге әдемілеп сала бересіздер. Әдемілеп жауып ала бересіздер. Қыстың да әдемі, көктемде де әдемі икра болады. Міне достар, кабачкиден жақсы икра жауып алдық. Аллаға шүкір. Енді осы менің әдісіммен де жауып көріңіздер. Бұл жерден кабачки 4 кило еді, 2 кило тазалағаннан кейін 2 кило қалды. Соның 1 кило сәбіз, 1 кило пияз, 2 кило бұрыш, содан шыққан міне 6 литр. 1 литрін жаңағы көршім келіп еді, соған беріп жібердім, соның қосқанда 7 литр. Осылай жасап көріңіздер, каналыма жазылыңыздар, кем кетек болса айтыңыздар. Негізі турауға 1 сағат, қайнатуға 1 сағат, 2 сағат уақыт кетеді негізі. Бірақ біз арасында түскі асымыз іштік, кешкі асымыз іштік, асықпай жаптық. Сондықтан жауап көріңіздер, лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар. Күзгі қандай қыста жейтін, күзгі қандай салаттар жауап атыңыздар, комментарийде айтыңыздар. Каналыма кіріп көргендеріңізге өте рахмет.